Құрметті ұстаздар, қымбатты Жарылқас Мотарбаев орта мектебінің ұстаздары, сіздерді бүгінгі үлкен төл мерекелеріңізбен шын жүректен құттықтаймын. Ұстаз болу жүректің батырлығы, ұстаз болу сезімнің ақындығы демекші. Ұстаз жолында істеп атқан үлкен тың еңбектеріңізге алғысымды айтқым келеді. Қадірменді ұстаздар, әрқайсыларыңыздың отбасыларыңызға амандық, өздеріңізге денсаулық тілеймін. Біздің Жарылқас Мотарбаев орта мектебінің алдына қойған мақсаты үнемі алға қарай бет алу, алға жылжу, табысты мектепке айналдыру. Құрметті ұстаздар, сіздердің көп жасап атқан толағай теңіз еңбектеріңіздің арқасында мектептегі оқушыларымыздың білім сапасы жыл өткен сайын көтеріліп келеді. Біздің мұғалімдеріміздің шығармашылықпен жұмыс жасауына үлкен шығармашылық топ еңбек етеді. Осы шығармашылық топтың жасаған еңбектерінің арқасында мектебіміздің жетістіктері жыл сайын көбейе түсуде. Біздің мектепте 50 ұстаз бар. Осы 50 ұстаздың ішінде 35 авторлық бағдарлама бар. Мінекей, осы авторлық бағдарламаларды жазуда біздің мұғалімдеріміздің тың еңбегі, шығармашылық топтың еңбегі үлкен зор. Сондықтан да республика көлемінде алған біздің жетістіктеріміз де жетерлік. Биология пәнінің мұғалімі Абдуллаева Кенжебек апай өткен оқу жылында биологиядан 6-7 сыныптарға арналған дидактикалық материалдар жазып, республикалық көлемінде автор атанды. Мектептегі бағдарлы оқыту жөніндегі орынбасарымыз Сәтмаханова Ләззат апайымыздың қолынан шыққан гүлдер сыры, ағаш тану, бірнеше авторлық бағдарламалары республика көлемінде орын алып, бүгінгі таңда мектептің 1-4 сынып оқушыларына арналған пән ретінде оқытылуда. Сонымен қатар, құрметті әріптестер, бастауыш сынып мұғалімі Искакова Амина, Усманова Айгүл апайларымыздың да жасаған авторлық бағдарламалары республика көлемінде орын алған. Және де биология пәні мұғалімі Мұқышева Шаризаттың жасаған авторлық бағдарламалары, жасаған еңбектері облыстық ғылыми конференцияларда қорғалып, облыстық авторлық байқауларға қатысып, облыстық авторлық құқы бағдарламасын иеленді. Мінекей, осындай біздің ұстаздарымыздың көптеген еңбектері жылдан жылға көбейе түсуде. Құрметті әріптестер, осы мектептегі жақсы ұстаздарымыздың арқасында мектеп жыл сайын толағай теңіз жетістіктерге жетуде. Оның нәтижесі осыдан 3 жыл бұрын облыстық рейтингіде мектеп шағын жинақталған номинациясын жеңіп, облыс әкімінің миллион теңге сертификатын ұтып алған болатын. Және де 2019 жылы ұстаздардың үлкен жетістігінің арқасында республикалық білім орда конкурсына қатысып 250 000 теңге сертификат иеленді. Құрметті әріптестер, биылғы оқу жылында тамыз айында мектептің жетістіктерінің арқасында біздің ұстаздарымыздың еңбегі республика көлемінде Қазақстан телеарна, Қазақстан Тараз Жамбыл телеарнасында көрсетілді. Жарты сағаттық бағдарлама көлемінде көрсетілді. Бұл әрине үлкен жетістік. Біздің алдымызға қойып отырған мақсатымыз табысты мектеп критерийінің 11 бағыты бойынша көш бастау. Әрбір ұстазды, әрбір оқушыны жеке тұлға деп қабылдап, көшбасшылыққа баулу. Біздің ең үлкен мақсатымыз осы. Түсті теледидар, компьютер тәрізді сыйлықтарды әкелудеміз. Құрметті әріптестер, біз әр оқушыны, әрбір тұлғаны талантты, ізденімпаз, ынталы, жігерліге үйретеміз. Ол үшін біз әрекет етеміз, өнеге аламыз, бір-бірімізден қалыспаймыз, көмектесеміз және барлығын үйретеміз.
Сіздердің алдарыңызда осы мерекеге байланысты арнайы алғыс хатпен марапатталады. Ұстаз деген ұлы сөз ұлақ атты, ол болмаса кім береді парасатты, асылын беріп шәкірт бойларына ағартқан сол үшін де қара шашты. Құрметті Жапарова Кәмшат, сізді қазан айында атап өтетін мұғалімдер күнімен шын жүректен құттықтаймын. Сіздің бала көңіліңіз әр оқушының жан дүниесін нұрландырып, жүрегіне шапағат нұрын төгуде. Мұғалімнен өнеге алып, өмір құлаш кез келген шәкірт ұстазымен мақтанады. Мектептің жүрегі бала жанының бағбаны, мерекелеріңіз құтты болсын. Еңбектеріңізге алғысым шексіз. Дәл осы текстпен Айжан барлық нәрсені айттым ғой, жүрегімнен шыққан осы текстпен сізге алғыс хатпен марапаттаймыз. Айналайын Гүлжайна, мінекей сені де осы текстпен марапаттаймыз. Ал суретке. Сізге берген баспай, берілерін өйлене, кабинетін өтте кең деп қояды. Құрметті Тұрдапай, сізге де бастауыштың мықты ұстазсыз, мықты анасыз, бала шағаңыздың қызығын өсіріп, соған әрі әке, әрі ана болып, сол отбасын түтете беріңіз. Мектепте өзіндік орнымыз бар. Біз сізді жақсы көреміз. Өте жақсы көреміз. Ләззат әсіресе өте жақсы. Дәлел дейді біздің баскентай. Сондықтан мінекей дәл осы текстпен сізді шын жүрегіммен құттықтап алғыс айтамын. Түймебайқызы, ұстаз ұлағатты сезім, шәкірттерін білім нәрімен сусындатып, тәлім тәрбие беру, жақсы қасиеттерді бойында дарытып, адамгершілік рухта бағыт бағдар беруде ұстаздың еңбегі зор. Сондықтан да ол әрдайым қасиетті тұлға ретінде ерекшеленеді. Білім көшін сәйкес мектебімізді жаңашылдыққа жылжытып келе жатқан сізге әрқашан құрметіміз артта бермек. Сізді кәсіби мерекеңізбен шын жүректен құттықтаймыз. Сізге шығармашылық табыс, зор денсаулық, қажымас қайрат тілейміз. Беделіңіз арта берсін. Құрметті ана, біздің кішкентай бүлдіршіндерімізді таудай қылып саламат екеуін жеткізіңдер. Өзімнің отбасымның атынан, өзімнің атынан, әкімшілік атынан саған көп рахмет айтамын. Ауылдағы үлгілі келінсің. Осы ауылдағы әрбір отбасына сенің тигізіп жатқан көмегің бар. Сондықтан мінекей сондай әдемі ана бұл ауылдағы көп балалы анасың. Сондықтан сол отбасын, осы игілік ауылының, өндіріс ауылының отбасын дамытуға қосып жатқан үлесіңе басшы ретінде айтатын алғысым шексіз. Отбасыңа амандық тілеймін. Бала шағаң, немерелерім көп болып, таудай әже бола бер. Жақсы. Сізге